Алаймақ жаңалықтарына оралсақ, Төсқайың ауылдық округінің ауылдарына жол ашу жұмысы жалғасып жатыр. 6 қаңтарда басталған қар тоқтамастан 5 тәулік бойы жауған. Артынан тағы жауын аралас қар түсіп, боран соққан болатын. Осыдан кейін жағдай қиындаған еді. Кесірінен елді мекендерге бірнеше күн бойы жол болмай қалған. Абырой болғанда ағайын аман. Төсқайың округінде 800-ге жуық адам тұрады. Балықтыбұлақ, Шанағаты, Бұғымүйіз, Төсқайың, Ұранқай елді мекендері кіреді. Толастамай жауған қар халыққа ауырлық салды. Жергілікті техниканың күші жетпей, жан-жақтан көмекке келді. Бірнеше күн қар аршып, тікұшақпен азық-түлік жеткізіп, дәрігер көмегіне мұқтаждарға қол созды. Бұрын-соңды мұндай қалың қарды көрмедік деп отыр жергілікті әкім. 6 қаңтар күнінен бастап 5,5 сутка тоқтамай қар жауды. Артынан боран соқты, оны кейін тағы да 2 күн қар жауды. Сол салдан жол болмай қалды. Бастысы ағайының күйі жақсы, көңілі тоқ, мазалаған мал ғана. Соның ішінде қамбарата тұқымына тығырық таяған. Жалпы округте 1600 бастан артық жылқы бар. Қалың қарда жылқы тебінде алмайды. Сондықтан жергілікті әкімдік пен ауыл шаруашылығы мамандары ауыл азаматтары бірігіп, ең дұрысы малды аманда ойға түсіру деген шешімге келіп отыр. Соның 1500 бастан артығын Марқакөл, Боран, Қарашілік ауылдарына түсірмек. Ол жақта ағайын тебінге жер тауып, жылқыны айдасуға дайын отыр. Ал Төсқайың ауылдық округінің елді мекендеріне жем шөп тасу тиімсіз дейді. Оған жолдың қиындығы, артық шығыннан бөлек, далада өмір бойы тебіндеп жүрген жылқының жем жеп үйренбеген себеп. Қазіргі таңда осы жұмыстар қазір ұйымдастырылып жатыр. Жол бәрі тазаланып болды. Енді қазір жолдарға шөп, жем әкелініп жатыр. Бұйырса бүгін әкеліп бәрі дайындағаннан кейін ертең осы малды қойға түсіреміз. Ауыл шаруашылығы қызметкерлері қайткенде де Марқакөлде 100 тонна жем дайын тұрғанын айтады. Ақсыз көмек көрсетуге дайын ағайын аман болсын. Зайсанның жайсаң жігіттері де жем шөп жеткізіп беруге әзір. Дегенмен ел болып кеңескенде жылқыны төмен ауылдарда қыстатып шығару абзал деп отыр. Бұғымүйіздік тұрғын ветеринар Мұратхан Қайырбаев. Енді осы жылқыны енді бізге мына ой жаққа түсіру ой. Әйтпесе қардың қалың, мынау биыл қар еріп әйсіз қалың болып, содан жылқы тебе алмай қалып тебін. Соны енді мына ой жаққа түсіріп, соны аман алып шығу. Мен өз ойым. Енді оның бәрі халыққа да айтылған. Біреу келіседі, біреу келіспей жатыр. Тағы да айта кетерлігі, ауылдарда азық-түлікте дәрі-дәрмекте жеткілікті. Керегі молынан алып дағдыланған жұрт ондай тапшылық болмады дейді. Тамақ болды айтып магазиндер бар ғой. Біздің мына үлкен магазин бар, сол жерде тамақ та бар. Мол болды айтып. Алдық айтып. Барлығы жеткілікті. Жеткілікті, иә. Енді жолғаны болмаса, тамақтың бәрі болды ауылда. Аш болған ешкім жоқ сияқты. Қазір мол техника жұмылдырылған, қызу қарқынмен жұмыс істеуде. Бір-екі күнде жағдай толық қалыпқа келеді деп сендірді. Жол тазалап жүрген азаматтардың да еңбегі ерен. Бұл жол Төсқайың мен Ұранқай ауылдары арасындағы жол учаскесі. Өздеріңіз көріп тұрғандай ауыр көліктер күн түн демей қалыңдығы 2-3 метр болатын қарды күреп әлек. Шынымен еңбектерін елемеске келмейді. Минус 40-45 градуста көліктерін өшірмей халыққа жол ашуға асығыз. Қазгидромет мамандары алдағы 10 күнде ауа райы тұрақты деп мәлімет берді. Күн ашық, боран болмас деп болжап отыр. Тұрғындарға бұл да жұбаныш. Қазір Төсқайың ауылдық округінің тұрғындары үшін ең маңыздысы жылқыны неғұрлым жылдамырақ ойға түсіру. Сондай ақ ауыл азаматтарының тілегі облыс басшылығы мен аудан әкімдігі көмегімен малын үйде ұстап отырған азаматтарға жем шөпті жеткізіп берсе дегені. Сонымен қатар күзде жауын шашының кесірінен шабындықта қалған шөптеріне ауыр техника көмегімен жол ашып берсе деген ниетте. Қазір ең маңыздысы да осы. Данияр Қайратұлы, Жақсылық Серікбек, Алтай Ақпарат.